Быйыл 18 мыңға жуық жасты жұмыспен қамту көзделсе, 15 мыңға жуығы әлеуметтік бағдарламаға тартылған. Бұл туралы қалалық ішкі саясат және жастар істер жөніндегі басқарма басшысы Мұратжан Шотанов 11 айда атқарған жұмыстар бойынша есеп беру кезінде мәлімдеді. Сондай-ақ 32 мыңға жуық жасқа аудандық жастар ресурстық орталықтары қызмет көрсеткен. Ал әлеуметтік бағыттар бойынша 380 шара ұйымдастырылып, онымен 160 мыңға жуық жас қамтылыпты. Көрме орталығы ғимаратында жаңа брифинг алаңы ашылды. Онда Шымкент қалалық ішкі саясат және жастар істері басқармасының басшысы Мұратжан Шотанов баспасөз брифингін өткізді. Шымкентте 14 пен 29 жас аралығындағы 250-ге жуық жас бар. Бұл қала тұрғындарының 21.7%-ын құрайды. Шаһар басшылығы базардағы жастарды да ұмыт қалдырмаған. 9 базардың жанынан жастар ұйымын ашып, базарда жұмыс істейтін жастарды шағын кәсіпкерлікті дамыту мен спорттық іс-шараға тарту мақсатында жұмыстар атқарған. Шымкент қаласында НИТ санатында жастар туралы тұжырымдама әзірленіп бекітілді. Тұжырымдамаға сәйкес жұмыссыз жүрген 10604 жастың тізімі жасақталып, оқуға түсу және жұмысқа орналасу бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Республика бойынша НИТ санатында жастардың орташа көрсеткішісі 6.6 құраса, Шымкент қаласында бұл көрсеткіш 6.1%-ді құрап отыр. 2021 жылмен салыстырғанда НИТ санатында жастардың үлесі 0.5%-ға төмендеді. Жоспарға сәйкес мүмкіндіктер алаңы, бос жұмыс орындар жәрмеңкесі 34 рет ұйымдастырылып, оған 5000 жас тартылды. Қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасы жыл бойы мемлекеттік мерекелерді атаулы даталарды атап өтуде бірқатар іс-шаралар атқарған. Бұдан бөлек Қазақстан Республикасының рәміздерін 30 жылдық қала аумағында кеңінен насихаттау мақсатында Қазақстан Республикасының рәміздерін 30 жылдығы жобасы жүзеге асырылды. Жоба аясында үздік ролик, үздік пост, үздік іс-шара номинациялары бойынша байқаулар ұйымдастырылды. Сонымен қатар қала аумағында мемлекет туды дәріптейтін авто вело шерулер өтті. 25 қазан республика күніне орай Көк тудың желбіреген патриоттық форумы ұйымдастырылды. Нәтижесінде қала тұрғындарының өз отанына деген патриоттық сезімін нығайтуға және мемлекет рәміздерді әлем елдеріне танытуға септігін тигізді. Үшінші мегаполис бұқаралық ақпарат құралдары жағынан көш басында. Бүгінгі таңда басқарма мен мемлекеттік ақпараттық саясат 8 телеарнада, 1 радиода, 24 газет пен 44 интернет ресурстарында жүргізілуде. Басқарманың ақпараттық құралдары мен етене жұмысының арқасында тұрғындар шаһарда атқарылып жатқан жұмыстардан хабардар болып отырған. Әсіресе әлеуметтік желіде белсенділік байқалады, дейді басқарма басшысы Мұратжан Шүкірханұлы. 2022 жылдың басынан республикалық және жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында 61.327, әлеуметтік желілерде 93.857 түрлі бағыттар материалдар жарияланды. Оның ішінде телеарналарда 21.516, мерзімді басылымдарда 13.731, интернет ресурстарда 26.080 материалдар жарияланған. Бұдан өзге жергілікті телеарналарда қоғамдық саяси бағыттарға арналған 12 тақырыпта 282 телебағдарлама, арнайы шығарылым, айдармен қаланың инфрақұрылымы мен қаланың тыныс тіршілігі туралы 816 сюжет шығарылды. Айта өтейік, басқарма басшысы бақ өкілдерімен кездесуде азаматтық қоғам институттарын дамыту және белсенділігін арттыру мақсатында азаматтық қоғамды дамыту жол картасы жобасы аясында үкіметтік емес ұйымдарға арналған азаматтық ресурстық орталық ашылғанын сөз етті. Онда 450-ден астам жеке және заңды тұлғаларға заң талаптарына сәйкес кеңестер берілген. Нұрлан Пайызов, Сәкен Сапарбек, Еркебұлан Тағайбек, жаңалықтар.